Облыс әкімдігі мен кәсіпкерлер халықтың әлеуметтік және еңбек құқығын сақтауға келісті. Аймақ басшысы алғаш рет әкімдікте кәсіпкерлермен ресми түрде екі жақты меморандумға қол қойды. Толығырақ тілші тарқатсын. Жиын барысында аймақтық кәсіпкерлер кеңесінің мүшелері мен соттың өкілдері, облыс әкімдік қызметкерлері болашақта атқарылатын жұмыстарды талқылады. Бұған дейін Ерлан Қошан кәсіпкерлермен кездесіп, олардың шағымдары мен ұсыныстарын тыңдаған. Ал осына отырыста жиналған қауым Қарағанды су компаниясының әртүрлі тарифтері жайындағы мәселені қарастырды. Келісім шартта көрсетілгендей заңды тұлғаларға жеңілдік тарифпен жылына 5000 текше метр суда беру келісілген. Атап айтқанда 22,7% су 248 текше метрге дейін 320,63 теңге көлемінде белгіленген. Сонымен қатар жиында отандық өнім өндірушілер қолдау шаралары да талқыланды. Оған қоса шаруа қожалықтарына дизельдік отынды жеңілдікпен беру, ауыл шаруашылық кешендерін дамыту жолдары да сарапқа салынды. Бұл отырыста өңірдегі жолдың сапасыздығы да көпшіліктің талқысынан тыс қалмады. Атап айтқанда, Жезқазғандағы апаттық көпір мен Жезқазған арқалық және Қарағанды қаласының айналасындағы қалалардың жолдарына да күрделі жөндеу жұмыстары қарастырылды. Это первое наше заседание. Будем продолжать. Бұл біздің алғашқы отырысымыз. Келешекте әлі жалғастырамыз және әріптестік аясында да әрі қарай жұмыс істеуіміз қажет. Келесі жиынға дейін осында көтерілген мәселелерді қарастырып, шешуге тиістіміз. Сондай-ақ кәсіпкерлер құқық қорғаушы органдардың және соттар мен монополистердің келеңсіз істерін де жайып салды. Жиын барысында бизнес өкілдері көптеген өзекті мәселелерді ортаға салды. Кәсіпкерлікті дамыту тетіктері бар. Түрлі салаға инвесторлар тарту үшін белгілі бір меже қабылдау керек. Бизнесмендер текке шығынданбас үшін барлық жобалар жан-жақты есептеліп, екі жаққа да тиімді болатындай жобалар жасалуы тиіс. Сонымен қатар банк өкілдері де бизнесмендерге қаржылай көмек беру жолдарын түсіндіріп берді. Бүгінде банкте тиімді қаржыландыру жағдайлары қарастырылған. Мысалы, Халық банкінде кәсіпкерлерге арнайы бағдарлама да бар. Онда 5-12% дейін 10 жыл мерзімде несие беріледі. Бүгінде еңбек етушілердің әлеуметтік жағдайлары да алаңдаушылық туғызады. Сондықтан облыс әкімдігі мен кәсіпкерлер әлеуметтік еңбек дауларын бірлесе шешуге келісіп, екі жақты меморандумға қол қойды. Меморандумға қатысушылар әріптестік ынтымақтастық орнатуға және еңбек қатынастарын реттеуге мәміле жасады. Бизнесмендер бірлесе жұмыс істеуге белсенділік танытты. Меморандум кәсіпкерлер палатасымен мемлекеттік сатылым басқармасымен жасалды, түрлі мәселелер қарастырылды. Ол түйткілді меморандум аясында шешімін тапты десе де болады. Ендігі мақсат сол келісім шарттағы көрсетілген талаптарды орындауға тиістіміз. Облыс әкімдігі мұндай жиындарды болашақта ай сайын өткізіп тұруды жоспарлауда. Келесі жолы кәсіпкерлермен бірлескен отырысты республикалық түрде өткізу де көзделген. Жаңабек Наров, Олжас Қабасов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.